Кейінгі тәуелсіздік дәуіріндегі жасалған біздің ұлттың ең үлкен қателігі бұл қазақтың жерін сату туралы заңның қабылдануы. Біз бұл қабылданған құжаттың әлденеше жылдар бойы зардабын тартатын боламыз. Жанарбек Әшімжан, ақын, журналист, «Жас алаш», «Жас қазақ» газеттерімен Қазақстан жазушылар одағында қызмет істеген. Қазір «Ана тілі» газетінің бас редакторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік «Дарын жастар» сыйлығының иегері, халықаралық «Шабыт» фестивалінің гран-приін жеңіп алған, «Тұңғиық», «Панда жылаған түн» кітаптарының авторы. Адамзат қателігі. Менің өзім ұғымымда адамзаттың жасаған ұлы қателіктерінің бірі деп, мен 30 жылдар қазақ қоғамына басын алып деген қолдан жасалған ашаршылық және 37 жылғы бүкіл қазақтың ең зиялыларын кәдімгі пышақ үстінен қырқып әкеткен ең сұрапыл біздің ұлтқа жасалған ұлы қастандықтардың бірі. Ұлт біздің қазақ халқының 1/3 жойылып кетті. Менің де мысалы ата бабаларым соның құрбаны болды. Патшалық ресей мен қызыл үкіметтің ортасында қаншама тек қана біздің осы жетісу қазақтар емес, жалпы қазақ ұлтына жасалған ұлы жаңағы геноцидтің бірі. Бұны біз енді сол кеңес үкіметінің мойнына жабамыз. Енді соны жасаған кеңес үкімет, бірақ менің өзім ұғымымда қазір мәселен белгілі бір мемлекеттерде болып жатқан саясатқа әлемдегі ықпалды мемлекеттер өзінің әсерін санкция салып жатады, әртүрлі қадамдар, наразылықтарын білдіріп жатады. Сол кезде мәселен кеңестер одағының Қазақстанға жасаған сол бір сұрапыл жаңағы қолдан ашаршылық жасап адамдарды қанадай қырып ең ұлттың сол болашаққа жетелейтін зиялыларын мылтықтың дүңгісіне тіреп қойып жасап жатқан кезде сол қастандыққа әлемдегі сол кездегі апостолдар, әлемнің даңқты саяси тұлғалары немесе сол саяси әлемдік саясаттағы ережені реттеп отқан мемлекеттер неге араша түспеді деген ой келеді. Сондықтан бұл кеңестер одағының рас Қазақстанға жасаған қастандығы қолдан жасады. Оған өзіміздің де қазақ қоғамындағы сол кездегі тізгін тұстаған басшылар да кінәсі бар. Бірақ дегенмен негізгі адамзаттың ең үлкен қателігі бүтін бір ұлтты өзінің төл жерінде, туған мекенінде тұрып, ата бабасынан сонау көнеден келе жатқан жерінде тілінен, дінінен айырылған бала ғой, адамдар тірдей қынадай қырып ұлттық азшылыққа алып келді. Мәселен, бай Ахмет Байтұрсынов жазған «Алхамдулилла 6 миллион қазақпыз» деп жазғанда сол кездегі өзбектің санын алып қараңыз, ал одан кейінгі қырғыннан кейін қазақтың түскен санын алып қараңыз. Біз кемінде осы күндерде 60-70 миллион кемінде болып тұратын ұлт едік. Сол адамзатқа жасаған адамдардың қолымен тирандардың, нейрондардың, диктаторлардың жасаған қателіктері бүтін біздің ұлтқа ең бір завалды сәттер алып келді. Завалды сәттер. Ара түсу керек еді ғой. Мәселен, ақшыңыз бар ма, Жапонияңыз бар ма, Францияңыз бар ма, жаңағы Ұлыбритания, Лондон, Ұлыбритания бола ма. Сол кездегі әлемдік соғыстарда бұлар біріккен жағдайда әлемдік түрлі дүниежүзілік соғыстарда бір-бірімен Антанта одағы дейді, Үштік одақ дейді, бірігіп жатты ғой саяси мүдделер үшін. Ал енді осы адам қазақ қоғамына ол тек қана бізге ғана жасалған жоқ, Украинаға да жасалды мәселен. Сондай жекелеген елге жасалып жатқан қастандықтарға сол саяси жаңағы ережені реттеп тұрған мемлекеттер неге ара түспеді деген нәрсе, бұл демек адамзаттың сол елдердің сол Қазақстан сол әлемдегі саясатты реттеп отырған, өздерінің ұпайларын түгендеп отырған мемлекеттердің де жауапкершілігі бар деп есептеймін өз басым. Енді қазақтың қателігі арғы кезеңде қателіктерді түгендеп жатпайық, тәуелсіздіктің бер кезеңде қателіктер алған кезде мен үшін ең үлкен қателік бұл қазақтың жерін сату туралы заңды шығарған. Оны біздің парламент қабылдады. Сол кездегі үкімет жетекшісінің атын айтпай ақ қояйын, бірақ бұл біздің қазақ қоғамын жаңадан тәуелсіз ел болып қалыптасып келе жатқан елдің ең бір шешуші қадам, шешуші саяси қадамдар жасайтын кезеңдегі ең үлкен қателіктердің бірі. Соның зардабын біздер тартып бастадық қазір осы кезеңде. Осы кешелі бүгінде болып жатқан, осы соңғы жылдарда болып жатқан ахуалдар ең қазақ деген жер деген мәселеде келген кезде білесіз, қазақтың еш нәрсеге алаңдамайтын қазақ тек осы өзінің малын бағып, қойын өсіріп, немесе өзінің тіршілігін жасап жатқан жер мәселесіне келген кезде өре түрегелетін. Сондықтан жекелеген адамдардың жаңағы дүниесі арқылы бүкіл мемлекеттің мүддесі құралады. Сондықтан қазақтың жерін сату туралы заңды парламентте кәдімгі
бірнеше сағаттар болды, талқылау болды. Сол кезеңдерде бүкіл ақпарат құралдары өре-түре келіп жазды да оны. Сол үшін сол кезде үкімет жетекшілері ауысты, бар білесіздер. Кейінгі үкімет жетекшісі барып сол жерді сату туралы заңды парламентте өте жоғары деңгейде, тырнақшада айтқанда, сол жаңағы жер туралы, жерді сату туралы заңды алып өтті. Парламент мүшелерінің енді әртүрлі ұлт өкілдері болды. Негізінен біздің қазақ қоғамының сол кездегі көрнекті зиялы шын өзінің ұлттың алдында жауапкершілігін сезінген тұлғалар жан ұшырып бұған қарсы шықты. Бірақ ашық дауыспен, ашық дауысқа салған кезде біздің парламент мүшелерінің ішінде негізгі осы қазақ жерін сату туралы заң жеңіске жетті. Бұл біздің басқа қателіктер жетіп артылар, тіл саласындағы, мәдениет саласындағы немесе басқа, бірақ негізгі жерді сату туралы заңды біздер осы бірнеше ұрпақ осыны зардабын осы күнге дейін тартты, әлі неше жылдарға тартады. Егер біз әлі де осыны реттемесек, оның алғашқы зардабы да, залалы да шығып жатыр. Жекелеген тұлғалар өзге жаңағы жер емденген даңқты жаңағы ірі жер иеленушілер ұтысқа шыққан шығар, оның басым көпшілігі шын айтқанда өзге ұлттың өкілдері, ашығын айту керек. Сондықтан мал өсіріп, негізгі шаруашылығы жермен байланыстырған, егіншілікпен байланыстырған қазақтың өзінің төл кәсібімен байланысты біздің жергілікті ұлт осы заңның кесірінен ұтылды. Сол себепті қазақтың жерін сату туралы заң біздің осы кейін тәуелсіздік дәуірінде жасалған үлкен қателіктердің бірі деп есептеймін. Тарих куә, енді оны арғып жатсаң тарихқа кете бересің, бірақ осы жолда сан ғасыр бойы осы жер үшін келесің ғой, күрестің бәрі, соғыстың бәрі, небір сұрапыл діннен басталған жер емес, жерден басталған қасиетті соғыстар үлкен мемлекеттерді құлатқан. Сондықтан бұл жер мәселесінде өте нәзік қарауымыз керек қой деп ойлаймыз. Ол әлі күнге де, әлі де бізде соншалықты күйреп қалған дүние жоқ. Осы заңды қайта қарап реттеуге болады. Қазір мораторий жарияланды жерге байланысты. Мен сол жер комиссиясына қатысты құрылған адамның бір мүшесі болдық. Бүкіл комиссия мүшесі болдым. Бүкіл республиканы біз аралап шықтық сол кезде. Бүкіл Атыраудан бастап Алтай, Қырғыз, Сыр, түгел Қазақстанның төрт тарабын түгел аралап шыққан. Бүкіл егіншілермен, диқаншылармен, малшылармен, саясаткерлермен, қоғам белсенділерімен бәрімен сөйлесіп сол кезде 90-95% осы қазақ жерінің жаңағыдай тәлкекке түсіп жатқанына өзінің наразылықтарын, қарсылықтарын білдірген. Біз соған байланысты өзіміздің тиісті құжаттарымызды толтырып уақытында тиісті орындарға, әкімшіліктерге жолдағанбыз. Соның негізінде мораторий жарияланды 5 жылға. Ал 5 жылдан кейінгі мораторий уақыты біткен соң қалай болады? Бұған қайтадан келіп оралады. Және тарихта қазіргі мына таяу шығыстағы болып жатқан, Палестинадағы болып жатқан түрлі мемлекеттерді тіпті жойылып та кеткен сол алғашқы жерін арендаға беру арқылы, тіпті жерді сол сату арқылы бірден-бірден алып сол өзінің мемлекеттілігін айырған елдер бар. Палестина сондай сол айқын көрінісі қазіргі. Палестинаның кезінде өзінің төл өзінің территориясында тұрған Палестина кезінде соны еврей қауымынан келіп жерді алғаш кезде жаңағы жалға алды, одан кейін жекеге алды, сөйтіп-сөйтіп келіп олар ығысып басым көпшілікке ие болды. Израиль дейтін сол таяу шығыстағы мемлекет қазір екі елдің ғасырлап соғыс, мінекей соғыс бітпей тұрған осы жердің кесірі. Сондайға біздер жеткізбеуіміз керек, өйткені біздің жан жақтан қоршап отқан елдерді білесіздер. Өзіміздің ішімізде де қаншама ұлыстар бар, ұлттар бар, жекелеген ауданды иемденіп отқан ұлттар бар. Сондықтан бұл қауіпті нәрсе. Уақыт өте келе ол ұлттар автономия сұрамайтында сіз кепіл бере алмайсыз ғой, ешкім кепіл бере алмайды. Өйткені олар сағат сайын, сәт сайын, уақыт сайын олар өсіп өніп келе жатыр, адам саны ұлғайып келе жатыр, экономикалық жақтан бизнесмен жекелеген азаматтар ұлғайып келе жатыр, олар тіпті саяси күшке айналып келе жатыр, тіпті парламентте жекелеген мандаттарға ие болып жатыр. Кейін олар келіп уақытын келген кезде олар өздерінің сауалдарын қоятын болады. Жерді біз мемлекеттің меншігінде тұратын жерді, жерді тек төл өзі жергілікті қазақтар ғана алып, өзі қазақ ұлтына ғана беру керек жерді. Біздің ұстанымымыз осы болды комиссияның құрамында. Енді ала-құла пікірлер болды ол жерде, бірақ біздің ұстанымымыз негізінен қазақ азаматтарына
жерді солардың пайдалануына, солар арқылы игерілуіне рұқсат берілді. Бірақ енді олардың сыртында белгілі бір алпауыт күштер тұруымен, оның барлығын заңды жақтан оны реттеуге болады. Оны тиісті жермен айналысатын сол аграрлық саладағы ауыл шаруашылығы саласында үлкен мамандар бар. Олар соның көзін бәрін келтіріп тұрып берген, бірақ жерді сатуға, шетелдіктерге жалға беруге болмайды. Біздің қателігі. Мен өзім салама қатысты айтайын. Енді бізде қазір ақпараттық кеңістікте, ақпараттық кеңістіктің кішкене сүйкімі қаша бастаған уақыт. Осының егер жақсылығы болса да, қиындығы теріс кеткен тұсы болса да, ол біздің де, менің де қателігім. Өйткені табан тіреп бәлкі біздер тұра алмай тұрмыз. Енді ақпараттық кеңістікті қазір бөлшектеп, жекелеген мүдделерге жұмыс істейтін жағдайлар болып жатыр. Соңғы жекелеген ақпарат құралдары болсын, жекелеген медиа группалары болсын, олардың барлығы бірдей мемлекеттік емес, мемлекетте санаулы ғана дүние. Сондықтан әр ақпарат кеңістігінің өзінің қожайындары пайда болды. Сол қожайынға қызмет етіп отқан менің әріптестерім, мен де бәлкі мемлекеттік әріптестер істеп отқан сол белгілі бір мүдделерді біздер бірге алмай үлкен қателік жасап жатырмыз. Ұлттық мәселеде жекелеген тұлғаларға қатысты жалпы қазақ қоғамындағы дін мәселесінде, тіл мәселесінде әсіресе осы жаңағы жер жағдайында соңғы жекелеген еліміздің айтулы азаматтарының басына әртүрлі жағдайлар түскен кезде біздер әріптестер бірігіп бәлкі соларға ара түсе алмай жатырмыз, дұрыс қоғамға дұрыс ақпараттар жеткізе алмай жатырмыз. Бұның сан салалы себеп салдары бар ғой, енді іздейтін болсаң егер. Сан салалы себеп салдары бар. Ең бірінші мәселен әлеуметтік қажеттіліктен де туған шығар. Сосын енді ең үлкен жақтан алған кезде тәрбие, біздің өзіміздің отанға, елге, жерге деген шынайы патриоттық бағыттағы, кісілік, адамгершілік бағыттағы тәрбиенің кемдігі деп білемін мен. Әріптестердің бәрібірдей сұмырай емес, бәрібірдей жаңағы емес, ішінде отан үшін, жан үшін, жан ұшырып жүрген азаматтар бар. Бірақ соның белгілі бір ауызбіршілігі жоқ дүниені белгілі бір тетіктер арқылы жұмыс істеп жатқан болуы да мүмкін. Сондықтан мұның себеп салдары сан салалы. Бұл саяси да себебі болуы мүмкін, экономикалық себебі. Ең бірінші қазақ қоғамындағы енді журналистердің біз осы түнеу күні ғана бір үлкен шағын жиын болды. Сол кезде мәселен өзінің жаңағы кебісінен өкшесі көріп жүрген журналист ол қоғамның жыртығын қайдан іздейді деген мәселе қозғалды. Осы мәселе рас нәрсе. Сондықтан журналистердің әлеуметтік жағдайын ең бірінші кезекте келіп осыған тіреледі. Үйсіздік, күйсіздік, жалақының төмендігі осындай дүниелерді келіп жаңағы алпауыт медиа группаларға адамдар жұмыс істейді. Содан кейін сол қожайын қалай айтады, солай болады. Ақпараттықта жаңағы тапсырыс бар, мемлекеттік тапсырыс деген бар, одан бөлек енді бөлек жаңағы өздерінің әртүрлі алпауыттардың өздері байлықтарын немесе ірі заводтарды, аймақтардағы әртүрлі олигархтардың жаңағы жері болсын, қозғалмайтын мүлік болсын, соны қорғау бағытында бір ақпарат дүниесімен жаңағы қаруланып алған, ал ол өзінің дүниесін қорғау жолында ештеңе тайынбайды. Сондықтан ол жерде ең кәсіби журналистер, ең талантты журналистер шын айту керек сондай жаңағы үлкен алпауыт компаниялардың ақпарат кеңістігіне амал жоқ қызып етіп жатыр. Екінші тіл мәселесі. Бізде қазақ тілді ақпарат құралдарының рөлінің төмендігі. Ұлттық бағыттағы шығатын ақпарат құралдары санаулы және оның сыртында олардың әрқайсысы әр тарапқа қарап олып тұрған соң жаңағы ауызбіршілік жоғарыда осындай дүние пайда болды. Бұл біздің замандастардың оның ішінде өзінде бар. Менің де қателігім осы. Менің қателігім. Менің ең үлкен қателігім адамдарға сенгіштігім. Соншалықты жан дүниесін сезініп тұрып, екі ауыз жылы сөз айтып болса, сондай дүниеге сеніп кететін ең аңғалдық қасиетім. Сол қателігім өзіме сабақ болып, шоқпар болып та тиеді, кейде сабақта болады, кейде бәлкі бұл осы үлкен қателігім өзімде, жеке бас қателігім бұл енді. Ал енді жалпы жеке бас қателікпен емес, менің өзім ұғымымда адам өзінің бойындағы қателікті қоғаммен бірге іздеу керек.
ал өзінің басындағы қателікті жойған сайын қоғамдағы қателіктер де жойылады ғой деп ойлаймын. Сондықтан жеке басты әр аттаған сайын адам қателікке, әр аттаған сайын адам кемшілікке душар болып жатады. Сондықтан соны қаншалықты адам өзінің бойымен, өзінің ішін, жан дүниесімен күрескен сайын сол қоғамдағы қателіктерді түзеуге арының алдында, кісілігінің алдында, адамгершілігінің алдында сол абыройлы азамат болуға керек еді, бірақ сол әркімнің жекелеген қателігі келіп үлкен қоғамдық қателіктерге ұласып жатыр.